Қайырлы кеш, баршаңызға келесі жарнама агенттігі Астанада ашылатын болады. Видеоларымызды жібермеңіздер, көріп лайк бас, комментарий жазып ұмытпаңыздар, және де осы видеоны тарап жіберіңіздер. Бұйырса келесі жарнама агенттігі Астана қаласында ашылатын болады. Қайырлы күн достар, біз Астана қаласына келдік. Bir бөлмелі квартира. Ислам деген шәкіртіме келіп қалдық. Исламды көрмегенбіз, қазір танысып отырмыз негізі. Телефонмен ғана общение болды. Исламға неге келдік біз? Бірінші мына широкоформатный принтер, режущий плотер, және ламинатор. 3 станок. Енді Ислам өзін таныстырып кетсең бірінші. Астана қанша болып тұрып отқан, немен айналысып жатсың? Саламатсыздар ма көрермендер? Біз осы кәсіпте жүргенімізге енді осы болғанда осы широкоформатный негізі істемеген негізі. Істеу ойда жүрген. Уже бір 5-6 жыл болған шығар, бір арман болды дейсіз, шынымды айтсам. 5-6 жыл болды. Иә, 5-6 жыл. Шешім қабылдай алмай жүрдім. Шешім қабылдай алмай, не болады екен, қалай болады екен. Енді тәуекел, ерекеңді көріп жүрміз. Ешқандай қорқатын ешнәрсесі жоқ. Ақшасын бердік, сразу әкеп берді. Бір 2 аптай болды примерно. Иә, где-то 20 күннен артық, 24 болды, 25 күнде өткен миллиондарға қалдық, жаңа жылдың алдында татып алып қалдық. Енді қорқатын ешнәрсесі жоқ, тәуекел, дені сау болсын. Мың естігенше бір рет көрдік, көгеліп жатырмын тәуекел. Бірақ жаман болып жатқан жоқ, осында алдында талай перезаказ істеп, өзіміз қабылдап, бір жерден шығарып, сөйтіп жүрдік қой. Біреулерге ақша беріп, біреулерге ақша беріп, шығарып, олар енді өзінің пайдасын көреді. Пайда аз болып қалады. Біз оны өзіміз, құдай қаласа, жемісін өзіміз көріп, өзіміздің клиентімізді өзіміз пайда көріп, сөйтіп не лайық деп, не батырып қой енді. Соны не істедің осы? Қанша жыл болды? Осы уақытқа шейін мен өзім айналысып жатқаныма 15 жыл болды негізі. Бізде бірақ широкоформатный болмаған, болса да перезаказ істеп сөйтіп жүрдік қой. Основной біздікі жаңағыдегі кішкентай принтер, ең үлкен A3-мен шығарып жүрдік. Компи-центр, бұлай айтқанда, компи-центр, фотосалон, документальный фото, копия, диплом, визитка, переплет, документ фотоға түсіреміз. Переплеттар ма? Переплет бар, переплет бар. Твердый, мягкий бәрін жасаймыз. Винетка жасайтын основной жұмысымыз. Винетка. Қанша жыл болды? 15 жыл болды. 15 жыл болды. Негізгі уақыт, істеп келе жатқан уақытым 2003-тен бері ғой. 2003-тен бері өзім таза ашық істеп жатқаныма. Достар, қараңыздар, 2003-тен бері қарай дейді. Мен өзім 30 жасымда 2007-те осы салаға кірген болатынмын. Бұл жігіттің стажы менен көп болып тұр да, сонда қарасаңыз. Бірақ әлі шешім қабылдамай, жаңағы кішкентай ғана сонымен қанағат қылып жүре берген. Бірақ осы 5-6 жыл болды дейді, көріп жүргендеріңіз қараңыздар. Кеше мен Кентауға барғандағы, Кентаудағы кім мұхит 20 жыл бойы көрген. 20 жыл бойы осымен айналысқан жаңағы сенің кәсібің, мелкий жұмыстармен. Менде 20 жыл бойы болды. Сол 20 жыл бойы шешім қабылдап жүріп, ол соңғы 4-5 жылдың ішінде болған. 3 жыл Кореяда болған, одан келіп алып Альфард алып қанша жыл таксовать еттім бе? 2 жыл ма? Альфардпен таксовать етіп жүріп алған. Одан кейін газель айдаған Алматыда. Яндекске кіріп алып газель айдаған. Бәрін көрген ғой. Одан алған кірпіш шығаратын пеноблок па, сондай шығаратын завод алып 1 жыл оны істетіп көрген. Оның қиын екенін, жұмысшылар керек екенін, ауыр жұмыс екенін, оны да көрген. Содан кейін барып осы кеше принтердің 5 миллионға, бүкіл материалымен 5 миллионға бүкіл станогын бастады. Достар, көрдіңіздер ғой, ол шешім әркімге әрқалай келеді. Біреулер жаңағы толқын дейді ғой, өмірдің несіне қарай. Шешім қабылдау қиын, сондықтан бәрін көргенде дұрыс па жағыңыз. Ертең өкілесің, таксовать етіп жүре бермеймін ба деп алып алып жүргізе алмай жатқандар көп та мысалы. Сол сияқты ананы көріп, мынаны көріп барып, шешім қабылдап, осы болды, мен осымен табам деген адам, бұйырса міне 3 аптада шығарып жатыр. 10 күнде кешегі сайттың видеосын көрдіңіздер, 10 күнде 1,5 миллион ақшасын қайтарып жатыр. Сондықтан да қуаныштымын. Ең бастысы біз маған сенім, телефонмен ғана көрдік, сенімділік та мен 100% ақшасын жібере салды. 2,5 миллион қалды біз станоктан. 2,5 миллион алып та жібере салды да, ешқандай біздің ортамызға қостық. Болды, ары қарай 20 күннен артық күтті. Келді, міне күтіп алып, бұйырса бүгін жинап, осындарды запускать етіп, үйретіп, осы 1 күннің ішінде ары қарай онлайн
телефонмен біз кез келген сұрағына жауап алып отырып, ең бастысы ортаға келдік, қуаныштымыз. Чатта жақсы екен. Чатта кіріп уже кіргізіп қойдыңыз ғой сіз? Иә, біздің ортақ чатымыз бар. Жаңағы проблемалар, анау-мынау осы жерден қарап отырасың, уже көріп отырып уже. Аля принтер келмей жатып уже. Біраз нәрсе көріп тастадым. Қызылғасқа ашып кетті, қайдадан телевизор істеді. Корылды да біз енді үйреніп алдық. Даже шелек аккаунттың негізі корыл керек қой. Иә, корыл. Біз негізі основной фотошопте істейтініміз корылды үйреніп қалдық біраз уже бар. Бұл тағы да көрсетемін, ең бастысы бізде ортақ чатта телеграм каналымыз бар. Сол жерде кім жұмыс істеп жатыр? Корылда дайын файлдар, мектептің стенді бар, жаңағы садиктер, балабақшалардың стендтер, дайын дизайндар, бәрін соған салып отырмыз. Кез келген мысалға осы принтерге басатын дизайн керек болса, сол жерден алып баса бересіздер. Және чатқа жазасыздар, сұрақ кімде бар, сол лақтырады. Біздің ортамыз сол бірінші беру, алу үшін беру деген, бере білу керек деген ұстаным қалыптастырдық. Шәкірттеріме шүкір, барлығы ашық, көрді. Енді бірге дамимыз, осы ортаға келіп қосылыңыздар. Аракал сыртымен басылады. Банерді шағын басылады. Былай кіреді ғой, былай кіреді ғой. Банер былай қоймайды. Шағын басылады. Ал былай қоймайды. Вот оны сіздің видеоңыздан көріп алам. Видеоның пайдасы тисе болды ғой әдем бұл. Сол сұрақтардың бәрі видеоны ғой. Достар, станокқа қан жүргізіп отырмыз. Ойына қан келтіріп, смик шприцпен красканы толтырып отырмыз. Қан жүргізіп, қазір бұйырса станокты тірілтеміз. Исламның станогын берекелі болсын. Көрсі ғой, жүргізіп отырмыз. Мынау XP600 деген головканы хейтерлер бар, жамандайды. Бірақ бұл қазіргі соңғы шыққаны, мынау таза оригинал головка. Шлейфтердің бәрі залитый, астын қарасаңыздар болғаннан. Көрсеңіздер. Жақсы головка, осымен бастаңыздар. Хейтерлер тыңдаңыздар. Біз істеп жүрген ретінде дәлелдеп жатырмын. Шәкірттерім бәрі алып жатыр. Осы жылы 15 деген осындай станок сатылды. Бәрі. Шүкір, жақсы жұмыс жасап жатыр. Кренді бақытын басыз? Қазір кренді басым, тағыр тазылап жүреміз да, мына сөйтіп жердің, сөйтіп идеалын шығып ана полосқа болған кезде чистка әбжат жібересің, немесе мына астына, мына головканың астын қолмен сүртіп болмай жаңағы кеше салбетісін айтады ғой, сонымен ана сүрткен дұрыс болады, ана жаққа өшіп қойып, мына қосылып тұрған кезде мына басын қозғала алмайды ешқашан. Басы қозғалмайды, болсаңдар, не екен? Майы бар. Мынау қуада келіп кетеді. Қуадасы келіп кетеді. Сол үшін басы қосылып тұр. Өшіп қойып, пожалуйста, жылжытып ана жаққа апарып аласыңдар. Басты жылжытып, ана шығып қоясың, астын сүртіп тазалап аласың. Ең бастысы головка мына тұр ғой, мына астын ертіп сол. Осы краска шашып. Мына қара, осы головка. Краска шашып тұрған. Бүкіл суретті алып, жинап, осы алады. Осы краска қатып қалатын, краска шықпай қалатын, бітеліп қалатын деген головка сосын. XP600 деген бәле осы. Мына головканы анау жерге қалай алып барады, мына жерге? Өшіресің да, мынаны жылжыта бересің. Ол бұлай сапырда болып қалады. Иә, өшіп тастағаннан кейін қозғай бересің. Қозып тұрған кезде қозғамаңды. Платаны күйдіреді. Біз өзім басын мініп күйдірдім ба. Қытайға жіберіп бір аптадан қайтып алдым ба. Значит, түзу қойды деген сөз. Түзу қойды. Кішкене кеттің. Сәл, Ондай болады, 1 метрден дейін. 10 метр бірақ жіберсең қиын да ол. Бір стенде 1,20 2 метрге болады ғой. 1 сантиметр кетеді шығар кетсе. Иә, түсіндім. Ол практика үйреніп алды. Содан кейін жаңағы материал бос болу керек. Ол қазір осы положениеде тұрған кезде наны бассаң, мынау жылжиды. Осы Мынау головка жылжиды.
Мына жақта сол электр басты. А если мына қазір положение бітеді. Мынау нанды ғимараты бар. Алдыға артта. Алдыға артта, оңға солға. Мынау кәдімгі менюға кіретін. Меню көресің. Мынау Меню көрді, міне сетап меню. сосын Окей бассаң да міне принцита, түпке керек жоқ сендер пока оның бәрі. Майнтас, жаңағы мануал деген қай жақта еді сонда екіншісі майнтасқа бастым. шығып Шықтым, меню бас. кірді. Сосын кейін мына майнтасқа Екіншісі. кірдік. Сосын кейін төмен қарай басамыз. Мазила тез, мынаның бәрі осы жерде мынау меню Иә. Басып тұрсаң кете береді. басып бассаң түседі. Бастайтын жері мына жер қазір қараңғы көп көріп отырсың. Бісміллә деп бірінші тежеп жібердік исламның. Тез әдейі шықты. Бәрі керемет түсті, бәрі қосылды. Келесі енді плотер, режим плотер болсын, соны запуск етеміз. Мен ламинатор келесі станок. Режим плотер. 1.30-лық жеріне 1.20-лық қарақалды кеседі. Осы станокты жинаймыз. Қазір осыны запускқа жетіп. Одан кейінгі ламинатор бар артымызда. Ламинатор қосып береміз. Сонан оны ламинацияны қалай жабыстырады, плотер қалай кеседі, қандай мүмкіншіліктері бар. Флекс кесу, оны жаңағы термопресті жабыстыру деген сияқты барлық функциялар көрсетіп беретін боламыз. Үйретіп, осында. Ең бастысы жаңағы станок алсаңыздар біз үйретеміз. Толық үйретіп береміз, жаңағы орталық тестер. Origin басып ұтпа. Так, енді Қайт шығыңызшы, жаңа қайт шығып көріңізші. оңға қарай несімен көбейеді. Анамыз азаяды. Ол нада тұрып нан басасаңыз, анау жылжып кетеді. Отырмаса сетаппен кіріп алдым да қазір. Қазір жаңа 10-да болған, 20-да 30-ға қойдым. Қаншада тұрды? 40-та тұрды. 40-та тұрды. 50-ге қоям да, енді үлкейті давление. Енді скоросты көбейтем. Скорость көбейді. Жаңа 40-та болды ма? Жоқ, 20-да болды. Скорость 20 болды? 20 болды скорость. Давление 40 болды. Скоростты 50-ге қойдым. 2,5 есе. Анан 50-ге қойдым. Енді сетапты арай басамыз. 50-50-ге тұр. Болды. Тарқылан аламыз. Şimdi. Содан бұл режимді бастым. Лоптың басып қалып, бұл жылсыз. Бұл жаңағы 11 кестім. 11 кестіңіз, ja? Ол, тісін бар ғой, бүйтіп шығып. Астанан десеңіз. Енді, Ар жақтан кете берсеңізші. Содан кейін, соны Сәл, мен басып тұр ғой көп сол. Иә. Соны мен қойдым. Енді Origin. Обязательно Origin жазасыз. Мынау өшеді. Иә. Давно дайын тұр уже, болды, отправить. Не же скоростың үлкейтесің, 20 метр минут секунд тұрып тұр, 40 давление ножа, форс деген давлениеға пышақтың. Қатты басып жүрсең, астына қағазбен қосып кесіп жібер ол. Иә. Мынаны 25-ге қойып, мынаны үлкейтуге болады, 30-40-қа қойып, несің, үлкейтуге болады. Мен қазір сырт тұрамын, сіз сызып Түсіндім, бірақ 20 деген аз екен, ә? аз екен, қазір мен сол. Соны сразу бір 30, ама 40-қа ма бір көрсетіп жіберсеңші. Жаңа кесе деген, ә? Жай қалып тұр. Қызыл жаңа деген ғой ішінде. Ja,